Ахысқа түріктерінің Қазақстанға қоныс аударғанына 80 жыл толды. Шымкент қаласында тұратын түрік этносының 7000-ға жуық өкілі осы уақыт ішінде ел игілігі жолындағы бастамаларға атсалысып, қоғамдық келісім мен жалпыұлттық бірлікті берік ұстанумен келеді. Түркияның Грузиямен шектесетін аймағын мекен еткен 20 мың шаңырақ осыдан 80 жыл бұрын тағдырдың жазуымен ата қонысынан амалсыз көшті. Қазір солардың біраз бөлігі Қазақстанды елім, Шымкентті туған жерім деп санайды. Тау халқы бүгінде түрік этномәдени орталығы маңайына топтасқан, салт-дәстүрі мен тілін сақтап, Ахысқа атты басылымында шығарып келеді. Қазақстан бойынша 4 облыста, 6 жаңағы қалада, одан кейін 3-13 аудан орталығында осы мәдени орталықтар жұмыс істеуде. Мәдени орталықтың бүгінгі таңдағы негізгі мақсаты осы ата-бабамыздың әдет-ғұрпын, дәстүрін мынау жастардың бойына сіңірдіру. Ахысқа Қазақстан мен Түркия арасындағы мәдени байланыстарды дамытуға да айрықша үлес қосып келеді. Қазақ-түрік бауырластығының дәлелі ретінде Шымкент қаласы, Измир, Ескішехир, Адана қалаларымен достық байланыс орнатқан. 80 жылдық тарих бауырмалдықтың, төзімділіктің және ортақ болашаққа деген сенімнің жарқын символы деп айтуға да болады. Ахысқа түріктері тамырын тереңге жайып, бүгінгі күні Қазақстанның ажырамас бөлігіне айналды. Салтанатты жиынға қатысушылар Ахысқа түріктері туралы деректермен танысып, қолдабалы өнер көрмесін тамашылады. Достық үйі алдындағы Қазақ еліне мың алғыс монументіне гүл қойды. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.